Быйыл Қазақстанда алғаш рет автомобиль жүргізу құқығынан өмір бойы айыру нормасы қолданылды. Егер азамат мас күйінде көлік жүргізу құқығынан айырыла тұра, қайтадан рөлге отырса, онда оған дәл осы шара қолданылады. Жолда ереже бұзудың түрі де көп. Ақмолалық полицейлер жүргізушілердің қай ережені жиі бұзатындығын анықтаған. Сондықтан көлік тізгіндегендерге қойылатын маңызды және өзекті талаптар күндіз көліктің жарығын жағып жүру, қауіпсіздік белдіктерін тағу және жол үстінде ұялы телефонмен сөйлеспеу. В настоящее время увеличилось количество автотранспорта в целом. Қазір республика бойынша автоколик сан артты. Көлік жүргізушілері жылдамдық режимін сақтай отырып, сағатына 100 шақырымға жуық қозғалады. Енді жарық не үшін қажет? Басы бозған кезде жүргізуші тиісінше жылдамдықты сағатына 120-140 шақырымға дейін арттырады. Жолшыбай бағытта жүретін көліктерді көру өте қиын. Жарықты қосу қажет. Жыл басынан бері күндізгі уақытта көліктің жарығын қоспағандарға қатысты 9000-ға жуық құқық бұзушылық анықталды. Қауіпсіздік белдіктеріне келсек, 6000-нан астам дерек тіркелген. В части применения ремней безопасности. Қауіпсіздік белдіктерін қолдану тұрғысына келсек, ол да міндетті. Өйткені кез келген жол көлік оқиғасы орын алған кезде, көлік жүргізушілер мен жолаушылар белдік тақпаған болса, онда айтып келмейтін апаттардың саны да автоматты түрде артады. Сондай-ақ патрульдік полиция батальонының қызметкерлері жүргізушілерге қозғалыс кезінде ұялы телефонға алаңдамау керектігін ескертеді. Егер мұндай қажеттілік туындаған жағдайда, онда жол бойына тоқтаған дұрыс. Тілек Қайыржан, Айгерім Сүлейменова, Бауыржан Смағұлов, Көкше, ақпарат.